Өзім кәсіп жасаған кезде қандай ғалымдардың, қандай адамдардың еңбегін оқып, зерттеп жүрмін. Питер Друкер деген де бар ма? Питер Друкер негізгі менеджмент деген ғалым болмаған, менеджмент деген управление предприятиями, да? Соны бұл әтес менеджмент деп саналады. 93 жасында ең соңғы лекциясын оқыды. Билл Гейтс, Уоррен Баффет сияқты әлемнің ұлы менеджерлерінің, атақты миллиардерлердің бәрі осы кісіден дәріс алған. Қайтыс болған 6-7 жыл болды. Осы кісінің кітабы мені айтады. Атес современный теория менеджмент. Негізі атес менеджмент деп айтады. Джек Уолшты білетіндер бар ма? Джек Уолш осы ғасырдың үздік менеджері деген аталған. Мен өзім ұстазым деп санаймын ол кісінің көзін көрмесем де, өйткені кітаптарын бәрін оқып 400 мың адамдық үлкен компанияны басқарған General Electric деген, Нейтроны Джек деп аталған, және де ғасырдың үздік менеджері деген аталған Джек, Нейтроны Джек деген бұл кісі. Майкл Портерді кім біледі? Есте білеріңіз бар ма? Әгі бір орыстың анекдоты бар ғой, да? Сен Карл Маркс знаешь, Энгельсі знаешь деген кезде айтады дейді. А ты Вася Косова знаешь, там, Петю там, Кривого знаешь, не десе, а че ты со своей бандой пугаешь давай дейді? Сосият, менің бандам Майкл Портер, қазіргі кезде әлемдегі нөмір бірінші университет, Гарвард университетінің нөмір бірінші маманы, стратег, лучший стратег менеджменті де, стратег бизнесі деп аталады, мойындалады, әлі күнге дейін көзі тірі, сабақ береді, енді Гарвардтың бір жылдығы 100 мың доллар. Осы кісінің мен кітаптарын түгел оқып, және де осы сабағымда өзім кәсіп жасаған кезде осы кісінің ақыл кеңесіне көбінесе сүйеніп жүремін. Бұл қана бизнесмендердің кәсіпорнының ғана емес, мемлекеттердің алға даму стратегиясын жасауына осы кісі көмектескен. Стивен Ковиді білетіндер бар шығар, да? Сіз кім? Қандай кітабын айтыңызшы, ең керемет. Дұрыс, молодец. Стивен Кови деген Америка деген енді утечка мұфт дейді ғой. Көп адамдар Америкаға, ғалымдар, білімді адамдар Америкаға кетіп қалады. Солай ғой, да? Сонда 25 самых влиятельных людей Америка деген кірген. Оның кітабын Американың президенттері оқып айтқан, әрбір өмірде жетістікке жеткісі келген адамның столында тұратын кітап деп. Ұлы менеджер 250-ден астам компания, Microsoft, Bill Gates компанияларының бәрінің осы Стивен Ковидің мектебінен өткен. Быстрее все учатся в трех случаях, дейді. До 7 лет на тренингах и когда жизнь тебе загнала в угол, дейді. 7 навыков высокоэффективных людей деген керемет кітаптар бар. Бестселлер, жүз ретінде сол переиздавать еткен шығар. Мен өзім сол әрбір кітабын кемінде 30-50 рет оқыған шығармын. Оқыдым, тыңдадым, сол маған өміріме, өзімнің өмірімді қалпына келтіруге, адамдармен қарым-қатынасымды қалпына келтіруге, жалқаулығымды жеңуге, жаман әдеттерді құтылуға және де өзімнің ұжымымды, коллективімді дұрыс басқаруға керемет септігі тиді.